Қытайдың Синьцзян ұйғыр автономиялық ауданында 32 адамды әртүрлі мерзімге түрмеге жабу туралы үкім қабылданды. Оларды ғаламторда экстремистік бейнебаян таратты деп айыптап жатыр. Олардың үшеуі өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Естеріңізге салайық, жергілікті билік мамыр айында лаңкестікке қарсы операция басталған туралы жариялаған. Бұл шара жоспар бойынша бір жылға созылады. Белгілі болғандай, аз уақыт ішінде аймақта 20 лаңкестік ұйымның көзі жойылды.